Алматыда ескі көліктер жаппай тексеріліп жатыр. Мегаполисте өткен жылдың өзінде ауаны ластаған көлік иелеріне 207 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Шаһардың эко-бекеттерінде бір жыл ішінде 223 мыңнан астам машина тексеріліп, оның 34 мыңнан астамы нормадан тыс улы газ шығаратыны анықталыпты. Енді биылдан бастап экологиясы нашар Алматыға эко-сергек орнатылды. Олардың қызметі қандай? Мегаполис ескі көліктерден құтыла ала ма? Сарапшылар бұл мәселеге қатысты не дейді? Тақырыпты жадырақ Омаржан сабақтайды. Алматыда 1-ші қаңтардан бастап улы газ бөлетін көліктерді эко-сергек анықтайды. Қазір қала көшелерінде оның 29 камерасы іске қосылып тұр. 90 айында әзірленген жоба әзірге пилоттық режимде жұмыс істейді. Ал алдағы уақытта зиянды заттар шығаратын темір тұлпарларға айыппұлдар салына бастайды. Яғни ауаны шамадан тыс ластайтын көлікті көшедегі экосергек анықтап, бірден тәртіп сақшыларына жолдап отырады. Кейін автомобильдердің иесі экологиялық бекеттерге шақыртылады. Осылайша арнайы құрылғы дәл қай көліктің қала экологиясына зиян келтіріп жүргенін анықтайды. Они фиксируют фоновое загрязнение каждой своей точки. И как только экометеодатчик фиксирует резкий всплеск загрязнения, информация поступает к нам в систему, и аппаратно-программный комплекс «Сергек», то есть видеокамеры, которые уже установлены на этих штанах перекрестках, фиксируют все автомашины. Ал автосарапшы Алматының ауасы көліктердің көптігінен ластанып жатқанын айтады. Оған ақау бар ескі темір тұлпарларды да қосу керек деп отыр. Бір өкініштісі тозығы жеткен көліктерден әп сәтте арылу мүмкін емес деп санайды. Сондықтан дүйім елді жеке темір тұлпарларын тастап, қоғамдық көлікпен қатынауға үндейді. Мәселен, онсыз да экологиясы нашар Алматыда өткен жылы ақаулы көліктердің үлесі 15%-ді көрсеткен. Қайта бұл көрсеткіш 2022 жылмен салыстырғанда 5%-ға төмендепті. Дегенмен бұл да бізді ушыққан мәселеден арылта алмайды, дейді сарапшы. Для 5-миллионного автопарка страны это тоже обновление такое перманентное. То есть у нас сейчас 60% автомобилей в стране старше 20 лет. И, допустим, мы сегодня смотрим на автомобили 30-летнего возраста как на вполне еще пригодные для того, чтобы ездить. Но вопрос, это вопрос безопасности. Қоғамдық көлік демекші Алматы әкімдігі де алып шаһарда экология мәселесінің өзекті екенін жақсы біледі. Қазір автобустарды жаппай газға ауыстырып әлек. Биыл көгілдір отынмен жүретін 600 қоғамдық көлік және 100 троллейбус сатып алуды жоспарлап отыр. Қазір Алматыда 24 автопарк бар. Олардың барлығы дерлік 2021 жылдан бастап автобустарын жаңалап жатыр. Бірақ мұның қашан нәтиже берері белгісіз. Жадыра Омаржан, Рубол Сазабеков, Атамекен Бизнес.